Пара бер де бара бер дейтіндерге тосқауыл қою жолында тағы бір қадам жасалды. Азаматтық альянс пен Нұр Отан партиясы бірлесіп 2015-2025 жылдарға арналған жемқорлықпен күрес жөніндегі жоба әзірледі. Бұл туралы бүгінгі басқосуда мәлім болды. Жемқорлықпен күрестің маңызды шарттары бойынша 900-ге жуық ұсыныстар мен толықтырулар түскен. Осының арқасында бағдарлама жобасының алғашқы мәтіні 40%-ға өзгертілді дейді партия төрағасының бірінші орынбасары Бауыржан Байбек. Сыбайлас жемқорлықты жеңу үшін әрбір азамат бұл мәселелер тек мемлекетке құқық қорғау құрылымдарына ғана қатысты емес екенін түсінуі қажет. Бұл баршамызға қатысы бар екенін ұғынуға тиіспіз. Біз сонда ғана бұл әлеуметтік кеселге қарсы тұра алатын боламыз.